Қарағанды облысында биыл эко әдісімен ұрықтандыруға 80 квота бөлінген. Алайда бұл аталмыш процедурада кезекте тұрғандардың санын азайтуға жеткіліксіз болып тұр. Себебі тек биылдың өзінде дәрігерлер қабылдауына келген 557 отбасының балалы болу бақытын сезіне алмайтын анықталған. Ал мемлекет тарапынан берілетін жеңілдікті 5-6 жыл күтуге тура келеді. Мәселенің шешімі қандай? Өңірдегі тілшілеріміз анықтауға тырысты. Евгения Прасолованың төбесі көкке екі елі ғана жетпей тұр. 8 жыл бойы сарыла күткен нәрестенің бойына біткеніне бүгін 8 апта болыпты. Қолындағы ультрадыбыстық зерттеу анықтамасын қуана көрсетті. Қазір бақылаудан өтіп жүрміз, уайымдап кейде тіпті толқып кетем. 8 жыл бойы күткен нәрестеміз ғой, қазір бәрі сәтті өтіп жатыр. Бәрі жақсы болады деп сенемін. Орталық ашылғалы бері мұнда шамамен 200-дей жұп келген. Олардан 42% бақытқа бөленіп балалы болды. Алайда мамандар бүгінде бедеуліктің көбейіп, тіпті жастар арасында белең алып келе жатқанына алаңдаулы. Бұрын бізге 38-ден 35-ден аса ерлі-зайыптылар келетін. Қазір жасарып келе жатыр. 95-98 жылдардағы ерлі-зайыптылар келмейтін. Қазір ондай көбейді. Өкінішке орай қазір ер кісілердің бедеулігі өте көп. Бұрын есіле бізде еркектердің бедеулігі 25%, әйелдердің 50% болатын болса, қазір екеу тембе-тем болып келе жатыр. Экстракорпоралды ұрықтандыруда өте көп жұмыстар жүргізіліп жатыр, өйткені бұл өте актуалды деп есептеймін. Қазір бұрын 20-25% болса бедеулік, қазір 40%-ға жақындап келе жатыр. Бұл орайда бала сүйгісі келетін отбасылардың ерте бастан дәрігерге қаралғаны аса маңызды. Себебі шартты түрде алғанда 40 жастағы әйелдің бала көтеру мүмкіндігі тек 15%-ті құрайды. Мамандар бұл індеттің артуы қоғам болып алаңдайтын мәселеге айналды дейді. Биылғы 2020 жылдан бастап бізде жаңағы міндетті әлеуметтендіріп сақтандыру бағдарламасы қосыла түсуде, жаңағы саламатты Қазақстан 2025 программасына байланысты осы жасанды ұрықтандыру жаңағы міндетті сақтандыруға кіргізіліп отыр. Сондықтан көп ұзамай ары қарай бізде бүкіл жұп жаңағы ерлі-зайыптылар бедеулік диагнозымен тұрған жұптар өздеріне арнайы квотаны міндетті әлеуметтендіру сақтандыру арқылы алады деп ойлаймын. Бүгінгі медицина дамыған заманда бедеулік деген диагноз бала сүйе алмайсың деген сөз емес, дейді халаттылар. Себебі экстракорпоралдық, донорлық және суррогат аналық ұрықтандыру тәсілдері бар. Бірі болмаса біріне нәтиже шығуы мүмкін. Тек оған қыруар қаржы керек екені мәлім. Ал емшара міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне енгізілсе, бақытты отбасылардың саны да артар еді, дейді сала мамандары. Дәуренбек Бақдәулетұлы, Сайлау Игіліков, хабар 24, Қарағанды.